Армысыздар ұлттық арнада ақпарат уақыты. Қайырлы кеш қадірлі көрермен, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбулұлы және суырды аудармашы Шырын Жанғабыл. Әуелі аңдатпа. Жаңа жылға жаңа министрлер үкіметтегі өзгерістер жұмысқа серпін бере ала ма? Оларға қандай міндет қойылып отыр? Жамбыл облысында табиғи апат салдарын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Қатты дауылдан Жаңатас қаласының 20 мыңнан аса тұрғыны жылусыз, жарықсыз қалды. Бүгінгі аймақтың ахуал жайында мен Нұрдос Болатұлы сәлден соң. Боран, қар, көктайғақ, елімізде күн райы құбылып тұр. 100-ден астам жол жабылды. Мыңдаған адам қар құрсауынан құтқарылды. Ауыл болып арақ шараптан бас тартты. Қарағандағы Тікенекті ауылы салауатты өмір салтын ұстанады. Елмекенде бір жыл бойы заң бұзушылық тіркелмеген. Енді рет-ретмен мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Конституциялық соттың судьяларымен кездесті. Жиында ол Конституциялық сот 51-де айрықша рөл атқаратын орган екенін атап өтті. Бұған дейін 27 жыл бойы табысты жұмыс істеген Конституциялық кеңес мүшелеріне және онда еңбек еткен қызметкерлерге алғыс айтты. Өйткені Конституциялық кеңес Конституциялық сот болып қайта құрылғаны белгілі. Президент жаңа институттың ғимаратын аралап көріп, қазылардың жұмысына сәттілік тіледі. Құрамына 11 судья кірген сот енді барлық заңдар мен заңға сәйкес актілердің ата заңға сәйкестігін қамтамасыз етуі тиіс. Шын мәнінде Конституциялық сот еліміз үшін өте маңызды институт. Енді азаматтарымыз Конституцияға қайшы келетін нормаларды заңсыз деп тану үшін Конституциялық сотқа тікелей өздері шағымдана алады. Сонымен қатар, бас прокурор және адам құқықтары жөніндегі уәкілде Конституциялық сотқа жүгінуге құқығы бар. Жалпы прокуратура, сот, құқық қорғау органдарының жұмысына қойылатын талап айтарлықтай күшейеді. Конституциялық сот депутаттардың және үкіметтің заң шығару жұмысына оң ықпал етеді. Бір сөзбен айтқанда, Конституциялық сот адам құқықтарын қорғау жүйесінің басты тірегіне айналады. Бұдан бөлек мемлекет басшысы қоғам Конституциялық соттың қызметінен оң өзгерістер күтіп отырғанын жеткізді. Әрі қазылардың өз міндетін адал атқаруы халықтың бұқаралық ақпарат құралдары мен халықаралық құрылымдардың жіті назарында болатынын еске салды. Халқымыз қарақылды, қажаран қазыларға ерекше құрметпен, сыйластықпен қарайды. Тура бие тоған жоқ деп судьяларға зор үміт артады. Әрбір шешім ата заңға сәйкес қабылдануға тиіс. Өйткені бұл ең алдымен еліміздің тағдырына ықпал ететін шешімдер болмақ. Сондай-ақ жиында Қасым Жомарт Тоқаев жаңа әділетті Қазақстанның басты қағидаты әділдік екеніне назар аударды. Қазыларды осы маңызды міндетті абыроймен атқарына сенім білдірді. Өйткені заң үстемдігінің мызғымас беріктігі еліміздегі саяси реформалардың өзегі саналады, деді президент. Бүгінде Қазақстан жаңа дәуірге қадам басты. Бұрын соңында болмаған бірегей саяси реформалар жүзеге асырылды. Қазіргі таңда дүние жүзінде дәл осындай ауқымды, мазмұнды реформалар жасап жатқан ел бірен-саран. Бұл ақиқат, мұны бүкіл әлем мойындап отыр. Қазақстан реформатор мемлекетке айналды. Действительно, то, что было сделано только в прошлом году. Шын мәнінде тек былтыр атқарылған жұмыстар біздің қоғамдағы өзгерістердің ауқымы мен тереңдігі туралы оң әсер қалдырмауы мүмкін емес. Қазақстан мемлекет ретінде айтарлықтай жаңғырды. Бұл деректі әлемдік қоғамдастық ашық мойындады. Оған көптеген халықаралық байланыс пен ең жоғары деңгейдегі кездесулер дәлел. Конституциялық сот әділетті Қазақстанның айнасы болады десек артық айтқандық емес. Мемлекет басшысы жаңадан тағайындалған министрлерді қабылдады. Кездесу барысында Қасым-Жомарт Тоқаев ведомство басшыларына бірқатар нақты тапсырма берді. Министрліктердің жауапкершілігіндегі мемлекеттік және салалық бағдарламалардың маңыздылығына тоқталып өтті. Сондай ұлттық жобаларды тиімді жүзеге асырудың тетіктері де сөз болды.
Ya son men жаңа жыл, жаңа министрлер. 2023 жылдың алғашқы жұмыс күнінде үкімет құрамында кадрлық өзгерістер болды. Премьер-министрдің орынбасары әрі үкімет аппаратының басшысы болып Ғалымжан Қойшыбаев тағайындалды. Еске салсам, премьер-министр кеңсесі үкімет аппараты ретінде қайта құрылған еді. Сонымен бірге бірқатар министрлікке жаңа басшы тағайындалды. Премьер-министр Әлихан Смайылов оларды ұжымға таныстырып, әр саланы дамытуға қатысты атқарылатын істер мен негізгі міндеттерді атап өтті. Жаңа жылдың алғашқы жұмыс күні бірқатар кадрлық ауыс-түйіспен басталды. Үкіметте кадрлық өзгеріс жасайтынын президент Сенатта сөйлеген сөзінде айтқан. Сонымен елде 5 жаңа министр тағайындалды. Соның бірі экология және табиғи ресурстар министрі болған Зүлфия Сүлейменова, 32 жастағы ең жас министр, Жапонияда білім алған. Президенттік жастар кадр резервінің мүшесі. Министрді ұжымға таныстырған үкімет басшысы алда Арал теңізі мен Семей өңіріне қатысты мәселені шешу жайы тұрғанын ескертті. Ірі кәсіпорындардың зиянды қалдықтарын кезең-кезеңмен төмендетуге қол жеткізу және оларды жаңа технологияларды енгізуге ынталандыру қажет. Өйткені бұл азаматтарымыздың денсаулығына тікелей байланысты. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі болып Марат Қарабаев тағайындалды. Ол бұған дейін осы лауазымда отырған Қайырбек Өскенбаевтан 20 жасқа кіші. Жаңа министрді тәжірибесі мол маман деп бағалаған Әлихан Смайылов алда логистикалық әлеует пен көлік инфрақұрылымын дамытуға қатысты маңызды міндет бар екенін еске салды. Ал премьер-министр кеңсесінде заң бөлімінің меңгерушісі болған Азамат Есқараев бұдан былай әділет министрі. Бұл қызметті осы уақытқа дейін атқарып келген Қанат Мусин конституциялық сот судьясы болып тағайындалған еді. Оқу ағарту министрі лауазымына Ғани Бейсенбаев келді. Еңбек жолын қазақ тілі пәнінің мұғалімі болып бастаған Ғани Бейсенбаевтың білім саласында 33 жылға жуық тәжірибесі бар. Ал бұл саланы 3,5 жылдай басқарған Асхат Аймағамбетов қызметінен босатылды. Үкімет басшысы Асхат Аймағамбетовке атқарған жұмысы үшін алғыс білдірді. Мәдениет және спорт министрі қызметіне Асхат Оралов келді. 32 жастағы маман ең жас министрлердің бірі. 2022 жылдың ақпанынан бері Аманат партиясының атқарушы хатшысы болған. Жаңа министрді ұжымға таныстырған үкімет басшысы спортты дамыту тәсілін өзгерту басты міндеттердің бірі екенін ескертті. Сонымен бірге Қазақстанның тарихи мәдени мұрасын сақтау мен дәріптеуге ден қою керегін атап өтті. Айта кетейік, үкіметтің жаңа құрамының орта жасы 47. Бұған дейін 39 жастағы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров ең жас министр болып келген еді. Ақерке Бектас, Ботагөз Қайырбекова, Ұлттық арна. Жалғастырамыз. Жамбыл облысы Жаңатас қаласында тұрғындарға біртіндеп жарық беріле бастады. Шаһардағы орталық қазандықты электр қуатына қосып, тұрғын үйлерге жылу беру жұмысы да жүріп жатыр. Бұған дейін хабарлағанымыздай, қатты дауылдан кейін Сарысу ауданында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланған еді. Жаңатастағы қазіргі ахуал қандай? Өңірдегі тілшіміз Нұрдос Болатұлының материалы. Бұл дауылдан кейінгі Жаңатас қаласының келбеті қатты желден көшелерін қар басып, 70 жоғары кернеулі электр бағанасы құлаған. Салдарынан орталық жылу қазандығы істен шығып, 100-ге тарта көп қабатты тұрғын үй жарық пен жылусыз қалды. Ана отоплениесіз вообще невозможно, анау енді үйде түнде ұйықтау невозможно. Ана кішкентай 10 айлық балам адышкамен енді дем алмай отыр. Сол связь да жоқ соткаға. Связь болса, хотя бы на больницадан скорый шақыратын. Скорый да шақырамай қалдым. Бұдан бөлік 310 шаруашылық, 18 әлеуметтік нысан мен 27 кәсіпорында жылусыз жарықсыз қалған. Инфрақұрылымы зақымданған аудандық аурухана жұмысын тоқтатты. Шұғыл медициналық жәрдем үшін қала маңындағы екі ауылда стационарлық көмек көрсететін орын дайындалған. Бүгінгі таңда 7 науқас тіркеліп отыр. Оның ішінде 5-еуі Талас ауданында жол апатынан зақым алғандар. Бір баламыз оған жаңағы ауыр зат басына түсіп, содан жарақаттануда. Қалған науқастар амбулаториялық бақылауда. Шаһарда арнайы жұмыс тобы құрылды. Мамандар бірінші кезекте электр желілерін қалпына келтіруге күш салып жатыр. Өйткені тоқ берілсе, қазандық пен су тарату мекемелері іске қосылады. Қазір орталық қазандық пен бірнеше тұрғын үйге электр энергиясы берілді. Енді жылыту мекемесін іске қосу керек. Жалпы мынау 220 киловольтты жоғары кернеулі подстанциясына электр энергиясы берілді. Қазіргі таңда мынау енді біздің өзіміздің аймақтық ішкі желілерін мен электр энергиясын тарататын мекемесімен қосу жұмыстары жүргізілуде.
Бүгүн де Жаңатаста 4 жылытуу пункты жумуш деп тур. Тургундарга 20 000 дана нан жеткизилди. Каланы калпына келтирүү жана тазалык жумуштарына жергиликте 15 бригада, Тараздан тагы 10 топ жумулдурулган. Көчөлөр менен көчөлөрдө кардан тазаланып жатыр. 15 аул электр энергиясына кошулуп, алюминий нысандарга жарык бериле бастады. Ал табигый апаттан келген шыгын көлөмүн арнайы курулган комиссия эсептейди. Жамбылдан Нурдос Болатулов, Ганя Айдаркулов, Казахстан улуттук телеарнасы. Ал Костанай облысында 5 көлік соқтығысы бір адам қайтыс болды. 9 жолаушы түрлі деңгейде жарақат алған. Оның үшеуі жансақты бөлімде жатыр. Оқиға Арқалық Торғай тас жолының бойында болған. Аймақта қалың қар жауып боран соқты. Салдарынан жол дұрыс көрінбеген. Мұнан бөлек тайғақта апатқа себеп болуы мүмкін. Соңғы 2 күн бойы облыста ауа райы бұзылып барлық бағыттағы жолдар жабылған. Төтенше жағдай қызметкерлері жолаушылап шығып далада қалған 9 адамды қауіпсіз жерге жеткізді. Оның біреуі бала. Қаңтардың алғашқы күндеріндегі қолайсыз ауа райы бірнеше өңір тұрғындарын әбігерге салды. Түркістан облысында жолда қалған 1000-нан астам адамға көмек көрсетілсе, Шығыс Қазақстан облысының тұрғындары мерекені қарлы боранмен қарсы алды. Ал Қарағанды облысындағы жолдарда 80-нен астам жеңіл көлік тұрып қалған. Ел аумағындағы ірі автомагистральдар жабылып, қозғалыс шектелді. Аймақтардағы ахуалға әріптесім Қуаныш Қанатұлының шолуы. Демалыс күндері Түркістан облысының аумағында қар қалың жауып қатты боран соқты. Салдарынан Бәйдібек, Қазығұрт, Кентау, Созақ, Төлеби мен Түлкібас аудандарында жолдар жабылды. 11 учаскеде полиция мен құтқарушылар тәулік бойы қызмет етті. 114 автокөлікте болған 261 адам қауіпсіз жерге жеткізіліп, Алматы бағытына қарай жол тартқан 594 автокөлік учаскелерде тұрақтады. Ондағы 800 адам мешіттерге, 400 адам жақын маңдағы қауіпсіз орындарға орналастырылды. Бір қатар ауданда қатты дауылдан электр бағаналары құлаған. Алдын ала есептеме бойынша 260 электр бағанасы зақымдалған. Оның ішінде Бәйдібек ауданында 195, Қазығұртта 61, Төлеби ауданында 4. Нақты Созақ ауданында қандай жағдай екенін біз көре алмай отырмыз. Жаңа әріптесім айтып өткендей, жол жабық, кіруге мүмкіндік болмай отыр. Қарағанды облысында да қар құрсауында қалған 200 адам құтқарылды. Оның 43-і бала. Өткен түнде аймақтағы жолдарда 80 жеңіл көлік тұрып қалған. Абырой болғанда құтқарушылар дер кезінде жетіп, далада қалған жолаушыларды түгелдей қауіпсіз жерге апарды. Зардап шеккендер жоқ. Ал Ақтау елді мекендегі үш жүкті келіншек Теміртаудағы перзентханаға жеткізілген. Ал еліміздің шығысында соңғы үш тәулікте дауыл тоқтаусыз соғып тұр. Облыстық маңыздағы 7, ал республикалық дәрежедегі 2 жолдың біраз бөлігі уақытша жабылған. Жалпы елімізде ауа райының нашарлауына байланысты 100-ден астам жол учаскесі жабылды. Жолдағы төтенше жағдайларды жою жөніндегі республикалық штаб құрылды. Соңғы тәулікте 146 техника қар құрсауынан шығарылып, жолда қалған барлық адамға көмек көрсетілді. Аймақтардағы тілшілер көмегімен Қуаныш Қанатұлы, Қазақстан ұлттық арнасы. Ауа райының нашарлауына байланысты елімізде тас жолдардың 79 учаскесі жабылды. Оның 32-сі республикалық маңызы бар учаске. Жолдарда болған төтенше жағдайды жою жөніндегі республикалық штаб құрылды. Осыған ұқсас штабтар өңірлерде де жұмыс істеп тұр. Блок бекеттерде 1000-нан астам автокөлік жиналды. Соңғы тәулікте 725 адам құтқарылып, қауіпсіз жерге жеткізілген. Оның ішінде 137 бала, 124 көлік қар құрсауынан шығарылды. Халықты эвакуациялау үшін автожолдардың жабық учаскелерінде уақытша жылыту пункттері дайындалды. Сондай-ақ эвакуациялау үшін 200 бірлік техника дайын тұр. Уақытша жылыту орындарында 200-ден астам адам, оның ішінде 16 бала бар. Авариялық құтқару жұмыстарына барлығы 4163 адам және 1300-ден астам техника жұмылдырылған. Төтенше жағдай министрлігі эвакуациялау және жолдарды тазарту жұмыстарының жалғасып жатқанын хабарлайды. Төтенше жағдайлар министрлігі дауылды ескертуге назар аударуға шақырады. Ауа райы бұзылған жағдайда сапарға шықпаңыздар. Егер сіз жолда қалып, құтқарушылардың көмегі қажет болса, 112 немесе 101 телефондарына хабарласыңыз. Толасы жауған қар елорда көшелерінде басып қалды. Қазір шаһарда қар тазалау жұмыстары қызу жүріп жатыр. 24 сағаттық жұмыс режиміне көшкен коммуналдық қызмет өкілдері өткен түннен бері 37 мың текше метр қар шығарған. Бұл жұмысқа 2000 қатарда адам жұмылдырылды. 1000-нан астам техника тартылған. Олар ең бірінші кезекте көпшілік жүретін жолдарды тазалауға күш салып жатыр. Елдердің жүрісіне кедергі келтірмейтін деп, жолдарды ашып керек, лестницаларды тазалау керек. Міне осы кейінгі екі үш күнде қар өте көп түсті. Мынаның бәрін енді
bir janı kol men ulgura almaysın. Traktor birge tazalaşpasa öte ağır jumıs. Bir janın jel, bir janın her bir yerlerge uyup tastap jatak. Қатты бұрқасын салдарынан ұшақтардың кесесіне де өзгеріс енгізілді. Астана халықаралық әуежайына ұшып келеді деп жоспарланған 26 рейс кешігіп жатыр. Сондай-ақ ұшып кетуі тиіс 14 әуе рейсі кейінге шегерілді. Қазір әуежай штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Мұнда әуежайдың ұшу-қону жолағын қардан тазарту жұмыстары үздіксіз жүріп жатыр. Оралда қардың соңы жаңбырға ұласып, көшелер суға толды. Кей жерде әлі көк мұз жатыр. Коммуналдық қызмет мамандары екі ауысыммен жұмысқа кірісті. Соңғы күндері көшеден 400 текше метр су сорылып, ондаған көлік қар шығарылды. Қазір 300-ден астам адам жұмысқа жұмылдырылған. Үйлерді су басу қаупі жоқ дейді мамандар. Жақыннан бірер хабар. Сауд Арабиясында алапат тасқын жүрді. Эр-Рияд, Медина және Джидда тәрізді ірі қалаларды су басқан. Бірнеше күн бойы дамылсыз нөсер жауып, өзендер арнасынан тасыды. Корольдікте бұған дейін қатты тасқын қарашада болып, Джидда қаласында екі адам қаза тапқан. Австралияда да осыған ұқсас жағдай қатты нөсерден кейін елдің батысын тасқын жайлады. Осыған байланысты өңірде төтенше жағдай жарияланған. Жолдар, ғимараттар мен үйлер су астында қалды. Табиғи апат жайлаған аймақ тұрғындарына мүмкіндігінше қауіпсіз жерге көшу туралы ескертілді. Себебі алапат тасқынның әзірге тоқтайтын түрі жоқ. Қытайда коронавирустың таралуы тоқтар емес. Денсаулық туралы мәліметпен айналысатын британиялық Airfinity компаниясының дерегінше, Қытайда COVID-тен күн сайын 9 мыңдай адам көз жұмуда. Айта кету керек, бұл дерек Қытай таратқан мәліметке сай келмейді, өйткені ресми ақпарат бойынша елде вирустан бір тәулікте 5 адам қаза тапқан. Рейтердің дерегінше Бейжіңдегі ауруханалар науқастарға лық толы, орын жетпей жатыр. Бұған қоса жерлеу рәсімдерін өткізетін компаниялардың қызметіне де сұраныс артқан. Халықаралық денсаулық сақтау саласы мамандарының болжамынша, биыл Қытайда COVID-тен 1 миллионнан аса адам қайтыс болуы мүмкін. Осындай қиын шақта Еуроодақ бұл елге коронавирусқа қарсы тегін вакциналар беруді ұсынды. Бұл ұсынысқа Бейжің әлі жауап берген жоқ. Осы кезге дейін Қытай билігі тұрғындарға батыс технологиясына негізделмеген отандық екпелерді ғана салуды мақұлдаған. Үкімет коронавирустан көз жұмғандардың санын жария етті, бірақ оған сенуге болмайды. Шын мәнісінде марқұмдардың саны әлде қайда көп. Менің 4 туысым қайтыс болды. Ойлап көріңіз. Бір отбасынан осыншама көп адам. Үкімет өз халқына және әлемге шындықты айтады деп үміттенемін. Осы ретте Еуропа елдері Қытайдан келетін туристерге ережені қайта күшейтіп отыр. Қарт құрлықта алғашқылардың бірі болып шектеу енгізген Италия мен Испания. Қос ел Қытайдан табандыретін саяхатшылардан ПТР тестінің теріс нәтижесін немесе вакцина сертификатын талап ете бастады. Дәл осындай ереже ертеңнен бастап Францияда да күшіне енеді. Аспан асты елінің азаматтары Франция әуежайына қосымша экспресс тест тапсыруға міндетті. Еуропалық одақ Қытай үкіметіне індетпен күресуге өз көмегін ұсынып жатыр. Еуроодақтың денсаулық сақтау жөніндегі комиссары Кириакидис Қытай билігіне індетпен күресте Еуроодақ өз тәжірибесімен бөлісуге және қажетті вакцинаны тегін жіберуге дайын екенін ұсынды. Украина армиясының соққысынан Макеевка ауылында қаза тапқан ресейлік жауынгерлер саны 89-ға жетті. Мұны Ресей қорғаныс министрлігі растады. Ал Украина қарулы күштері стратегиялық коммуникация басқармасының дерегінше құрбандар саны 400-ден кем емес. Айта кетсек, жаңа жыл түні Украина әскері ресейліктер орналасқан кәсіптік техникалық училище ғимаратына хаймарс жүйесімен соққы берген. Мәскеудің мәлімдеуінше ресейлік сарбаздар орналасқан жердің назарға ілігуіне олардың ұялы телефонды сол сәтте жаппай қолдануы себеп. Кей мәліметтерге қарағанда Украина әскері шабуылды жасағанда училищеде шамамен 600-дей адам болған. Олардың көбі мобилизация бойынша әскерге шақырылғандар болуы мүмкін. Қазір осы қырғын үшін Ресей қорғаныс министрлігі үлкен сынға ұшырап жатыр. Елге оралсақ, Байқоңыр қаласында Қазақстан мен Ресей азаматтарынан құралған ұйымдасқан қылмыстық топ құрықталды. 3 қаңтарда еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитеті мен ішкі істер министрлігі Ресейдің федералдық қауіпсіздік қызметімен бірлесіп арнайы операция өткізген. Сонымен қатар бұл топтың көмекшілері Астана мен Қызылорда және Қонаев қалаларында ұсталды. Құрыққа ілінгендердің жалпы саны 18 адам. Олардың үйінен атыс қаруы, ақша мен басқа да айғақ заттар табылды. Қылмыстық топтың адам ұрлау, бопсалау, қару мен қарақшылық шабуылдау және ұрлыққа қатысы бары анықталды. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр.
Алматыда жаңа жылды қарсы алу кезінде 13 адам пиротехникадан зардап шекті. Олардың үшеуі бала. Қалалық жедел жәрдем қызметінің мәліметіне сай, мереке күні 3000-ға жуық қоңырау түскен. Оның 30% жұқпалы ауруларға қатысты болса, 10% жазатайым оқиғалар. 20-ға жуық жол-көлік оқиғасы тіркелген. Мереке күндері жедел медициналық жәрдем бригадалары үш әйелді үйінде босандырды. 2 қаңтарда Ташкент Алматы бағытында қолайсыз ауа райына тап болған 5 адамның зардап шеккені туралы хабарлама түсті. Өзбекстанның 2 азаматын жедел жәрдем бригадасы бас және аяқ қол жарақаттарымен ауруханаға жеткізсе, үшеуі көмектен бас тартты. Жетісу облысының Қаратал ауданының аумағында қарақұйрық атқан 3 азамат ұсталды. Бірлескен рейд барысында Нива автокөлігі тоқтатылып, жүк салғышынан 2 мылтық және қызыл кітапқа енген 3 жануардың өлексесі табылды. Тергеп-тексеру барысында 3 жігітте Алматы облысы Бақанас ауылының тұрғындары болып шықты. Қылмыстық іс сотқа қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Елімізде жаңа жылдан бастап бірқатар әлеуметтік төлемдері мен айыппұл мөлшері өсті. Қаншаға? Оны экономика айдарында әріптесім айтсын. Кеш жарық, Досжан. Қайырлы кеш, Шерхан. Ең төменгі жалақы, зейнетақы мен айлық есептік көрсеткіш көлемі көтерілді. Алдашып айтамын. Елімізде бір қатар әлеуметтік төлемдер мөлшері өсті. Енді 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңға сай ең төменгі жалақы мөлшері 70 000 теңге. Айлық есептік көрсеткіш 3450 теңге болып бекітілді. Мемлекеттік базалық зейнетақының ең төменгі мөлшері 21 907 теңге, ең төменгі зейнетақы 53 076 теңге болды. Базалық әлеуметтік төлемдердің мөлшерін есептеу үшін ең төменгі күнкөріс көлемі 40567 теңге болып өзгерді. Сондай-ақ бала күтіміне байланысты төленетін қаржы да көтерілді. Бірінші балаға 19872 теңге, екінші балаға 23495 теңге, үшінші балаға 27083 теңге беріледі. Бұған дейін президент бала күтіміне берілетін төлем мерзімін 1,5 жылға ұзартуды тапсырған еді. Сондай-ақ айыппұл өсті. Жылдамдықты 10-20 шақырымға арттырған үшін жүргізушілер 17250 теңге сағатына 20-40 шақырымға арттырса, 34500 теңге айыппұл төлейді. 40 шақырымнан асырған үшін 69000 теңге айыппұл салынады. Елімізде шағын бизнеске арналған салықтық каникул аяқталды. Кәсіпкерлер енді биылдан бастап салық төлей бастайды. Миллионнан астам микро және шағын бизнес иесі 2020 жылдан бері төлемнен босатылған еді. Осы арқылы кәсіпкерлер 3 жылда 400 миллиард теңгедей үнемдеп, салыққа арналған ақшаны бизнесін дамытуға жұмсады. Айта кетейік, шағын бизнеске салықтық каникул аяқталғанымен тексеруге енгізілген мораторий мерзімі тағы 1 жылға ұзартылған болатын. Сондай-ақ биылдан бастап табысты жария етудің екінші кезеңі басталады. Оған сай мемлекеттік және квази-мемлекеттік мекеме қызметкерлері мен олардың жұбайлары декларация тапсырады. Яғни бюджеттен жалақы алатын мұғалім, дәрігерлерден бастап мемлекеттік үлесі бар акционерлік қоғам мен жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер мен холдингтерде істейтін қызметкерлер мүлкін жария етпек. Мемлекеттік кірістер комитетінің хабарлауынша елімізде мұндай миллионнан астам азамат бар. Декларация тапсыруға 42-тің 15-ні дейін уақыт берілген. Үлгермегендерге алдымен ескерту, кейін айыппұл қарастырылған. Сондай-ақ жаңа жылдан бастап табак өнімдері қымбаттады. Қазір ең арзан темекі қорабы 650 теңгеге көтерілген. Қаржы министрлігінің хабарлауынша шылым бағасы азаматтардың денсаулығын сақтау және темекінің таралуын азайту мақсатында көтерілген. Оның үстіне табак өнімдері биыл тағы да қымбаттай түсуі мүмкін, өйткені келесі жылға дейін темекі акцизін 35 евроға дейін көтеру көзделген. Экономика жаңалықтары осындай. Шерхан. Рахмет, Досжан. Жалғастырамыз. Ақтөбе облысында индустриялық жобаларды жүзеге асыру үшін биыл 1 триллион теңге инвестиция тартылмақ. Нәтижесінде аймақ экономикасына серпін беретін жаңа кәсіпорындар ашылады. Қазірдің өзінде ірі 12 жоба жүзеге асып жатыр. Сондай облыс орталығындағы индустриялық аймақты дамыту да күн тәртібінде тұр. Өңірден Жақсыбек Кемал баяндайды. Бұл жерден пакеттердің 7 түрі шығарылады. Бұл таза экологиялық өнім, себебі мына пакеттер 1 жыл ішінде ыдырап, жойылып кетеді.
Бул жерде 100ден астам адам еңбек етет. Кәсіпорын ірі сауда орындарының да тапсырысын орындап, сапалы өнім шығарады. Өткені тез ыдыратуға арналған қоспаларды қолданады. Шикізат Ресей, Корея, Сауд Арабиясы, Англия мен Швециядан әкелінеді. Инновациялық жобаның құны 3 миллиард теңге. Осы 2023 жылы үлкен проекттер бар. Сондықтан өнімдердің жаңағы сапасынан бөлек, мысалы, тағы да түрлері қосылады. Тек қана Ақтөбе болсын емес, осы сосын жаңағы Алматы, Қарағанды емес, біздің ойымызша біз Ресейге де шығуымыз керек. Біздің өнімдермен Ресейге де, себебі сұраныс бар. Ал бұл резеңке бұйымдарын шығарумен айналысатын кәсіпорын. Сапалық стандарттаудан өткен өнімді негізінен мұнайгаз саласында жұмыс істейтін компаниялар сатып алады. Болашақта өндірісті кеңейту көзделіп отыр. Мұнай саласындағы ірі үлкен компаниялармен жұмыс жасап жатырмыз. Сонымен қоса вагон запчастьлерін жасап бастап жатырмыз. Локомотив, грузовой вагон, жүк вагондары, пассажирский вагондардың әртүрлі резеңкеден тұратын бөлшектерін жасап жатырмыз деп айтуға болады. Жасап жатқан заттың өзінің стальной формасы болады, пресс формасы болады. Ол пресс формаларды да біз өзіміз жасап жатырмыз. Былтыр Ақтөбе облысына 900 миллиард теңге инвестиция тартылып, 30 жоба жүзеге асқан. Биылғы меже одан да биік. Біздің амбициоздық жоспарымыз 2023 жылы ол триллионнан астам инвестиция. Осы показательге жету үшін көптеген ірі инвестициялық жобаларды іске асыруға жоспарланып жатырмыз. Солардың ішінде ең ірі жобалардың бірі ол нефте химиялық тауарларды өндіретін бір зауыттары бар. Аймақта 2025 жылға дейін 3000-нан астам жұмыс орнын ашу жоспарланып отыр. Сингапурлық инвесторлар 70 миллиард теңгеге цемент зауытын салуға қызығушылық танытқан. Ал алтын кен орнында 120 миллиард теңгеге Тау-кен металлургия комбинаты жұмыс істейді. Бұдан басқа, екі кезеңде 180 миллиард теңгеге жел электр станциясын іске қосу көзделген. Оның біреуінің қуаты 150 мегаватты құрайды. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Сенат өңірлердің мүддесін қорғайтын палатаға айналады. Бұл туралы сенаторлар мен Алматы қалалық мәслихат депутаттарының кездесуінде айтылды. Әр аймақтың қанаттасы өркендеуі Қазақстанның дамуына кепілдік береді. Осылай деген палата өкілдері түрлі мәселені бірлесе шешудің жолын талқылады. Жақында ғана мемлекет басшысы қол қойған агломерация туралы заңда пысықталды. Алматы қаласының және Алматыға іргелес елді мекендердің мына тең жағдайда дамуы мәселесін қарастыру, оның ішінде көлік мәселесі, экология мәселесі, денсаулық мәселесі, оқу ағарту, білім мәселелері, солардың барлығы кешенді түрде жоспарлама қаржыландыру тетіктерін таба отырып, соларды көп ұзатпай шешімін табу деген мәселе. Маңғыстау облысы Ақшұқыр ауылындағы Бегей шағын ауданының тұрғындарына газ берілді. Каспий теңізінің жағасындағы ауылда барлығы 13 мыңнан астам халық тұрады. Мұнда әлі де газ құбыры тартылмаған 1,5 мыңға жуық жер учаскесі бар. Оларда биыл жыл соңына дейін көгілдір отынмен қамту жоспарланған. Ол үшін республикалық бюджеттен 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп жоба жасалды. Қазір газ құбырының 60% тартылып тұр. Электр желілері де жаңартылып жатыр. Қаңтардың бірінен бастап Өскемен тазалық коммуналдық мекемесі жұмысшыларының жалақысы 30% өсті. Жаздың аптап ыстығы мен қыстың қары мен боранда бей жазбай еңбек етіп жүрген қарапайым азаматтар мұны талай жыл күткен еді. Ал айлықтың өсуі кәсіпорында жұмысшылардың тұрақтауына да септігін тигізбек. Нұрзипа Қалиқызы қала тазалығына жауапты мекемеде еңбек еткеніне 10 жылдан асты. Қыста қар күреп, жазда жол жиегін арам шөп пен қоқыстан тазартады. Зейнет жасына жақындаса да жұмысқа әбден үйреніп алғанын айтады. Қыстың қақаған аязына қарамаймыз. Мейрамда, демалыстарда да қарамаймыз. Қардың жауы қалай жауса солай жұмысқа шыға береміз. Зарплатамыз төмендеу кішке. Көтереді деген сөз бар енді, көтеретін шығар енді. Көтереді. Қаңтардың бірінен бастап барлық жұмысшылардың жалақысы 30% өсті. Дегенмен жыл 12 ай бел жазбай далада еңбек ету оңай емес. Қаладағы 500-ге жуық аялдама мен бүкіл жол жиегіндегі қарды 150-ге жуық адам тазартады. Құдақтардың бәрі көп пенсияға таяған адамдар. Анандай мынандай жұмысқа көп жарай бермейтін болса осталан жұмысын істейді. Мен бәрінің кредиті бар, ана мұнасы бар, баладарын оқытады. Қар қалың жауғанда техника тізгіндегендер 2-3 ауысыммен тәулік бойы жұмыс істейді. Ол үшін былтырдан бері жұмысшыларға жатақхана салынды. Келесі ауысымға дейін олар осында тынығады. Жатақхананы ашып, жұмысшыларға, жүргізушілерге қолайлы жағдай жасап отырмыз. Олар
öz смендеринде көлүктөрүндө отурмай жатып демалып аукат ишетин жер. Былтырдан бери коммуналдык мекеме жумушчулардын әлеуетин көтөрүүдө эрекше бақылауга алган, ягъни материалдык колдоо менен коса ужумдагы ички байланыштын айткан. Работников нашего предприятия. Биздин кәсипорундагы жумушчулар тек күнкөрүс камы менен жүр десек, онда қателесемиз. Осы жумдагы ички жагдай туруктуу болгондуктан, ягъни әріптестер бір-бірін жақсы түсінгендіктен басқа жумысқа ауыспайды. Қазір жумушчулардың 60% осы жерде 10-15 жыл істегендер. Әрине, жұмыс оңай емес, бірақ ең бастысы еңбекақы тұрақты. Биыл шығыста күнде боран, күнде қар тек соңғы бір айда 1,5 метрге дейін жауып тастады. Бүгінге дейін қаладан 100 мың текше метр қар шығарылса да, күндіз күреген жерді түнде жауып тастайды. Сондықтан шығыстағы ел жұрттың қолынан осы қыста күрек түспейтін тәрізді. Ал біздің жақта қыс ұзақ. Өскеменнен Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, ұлттық арна. Аманат партиясы Екібастұз қаласында тұратын 1000 оқушыны шипажайларға жөнелте бастады. Балалар қысқы демалысты Семей, Алматы, Түркістан, Павлодар мен Ақмола облыстарындағы сауықтыру орындарында өткізеді. Ұйымдастыру шараларымен партияның Павлодар облыстық филиалы айналысып жатыр. Оның төрағасы Илья Теренченконың сөзінше, ата-аналардың арнайы рұқсаты бар. Бүгінде балалармен бірге мектеп мұғалімдері мен медицина өкілдері де жолға шыққан. Более 1000 детей уедут на санатории, курорты в 7 направлений. Ең бастысы балаларға жақсы көңіл күй сыйлап, олардың жолдағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Жаңа жыл жағымды оқиғалардан басталып жатқаны қуантады. Балалар Қазақстанның жаңа қалаларын аралап, құрбы-құрдастарымен танысып, денсаулығын нығайта алады. Ауыл болып арақ шараптан бас тартты. Қарағанды облысында осындай ерекше ауыл бар, ауыл бар. Елді мекенде бір жыл бойы құқық бұзушылық тіркелмеген. Бұл бастаманы ауыл әкімі мен учаскелік полицей ақсақалдар алқасына ұсынып, тұрғындар түгел қолдаған. Көпке үлгі болған ауылда әріптесім Руслан Нұрланұлы да болып қайтты. Әлібек Оспанов Тікенекті ауылында 8 жылдан бері учаскелік полиция инспекторы болып жұмыс істейді. Жергілікті тұрғындардың бәрін таниды. Қауіпсіздік шараларын қашанда назарда ұстауды ескеріп отырады. Ол бір жыл бұрын ішімдіктен бас тартуды ұсынған. Бастамасын бүкіл ауыл тұрғындары құп көрген. Біздің ауылда міне участковыйымыз бар, жиі тексереді. Енді үлкен басымызбен шешесіндей адамбыз. Ол баладан сөз алып, сөкіс алғанша осылай өзі ішімдіксіз, шылымсыз осындай саудамыз жасап жатырмыз. Осы ауылда мысалы арақ сатылмайды. Арақ ішетін адам почти жоқ. Арақ ішпегеннен кейін, есірткі нетпегеннен кейін ауылымыз оңды. Кеңесіп, ақылдасып шешеміз шаруаның бәрін. Есесіне ауыл жастары бос уақытын пайдалы іске жұмсайды. Көбі өнерге құмартып өсіп келеді. Домбыра үйірмесіне келетіндер көбейген. Үлкендер де жастардың әрбір талпынысын қолдап отырады. Учаскелік полицей болса, бұл бастамасын өзгелерге де насихаттауға ниетті. Жалпы Текенек селосында 222 тұрғын тұрады. Қоғамдық кеңесінің төрағасы мен әкіміміз бар, кездесіп, қылмыстық істің алдын алу үшін жастарды дұрыс бағытқа бағыттау үшін бірігіп жұмыс атқарып отырмыз. Тікенекті ауылының бұл бастамасы көпке үлгі. Күні кеше Қарағанды облысына келген ішкі істер министрі Марат Ахметжанов Шалғайдағы ауыл әкімі Ерлан Оспановқа қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалін табыстады. Ал Тікенекті тұрғындары бұл марапат бүкіл ауылға көрсетілген құрмет деп біледі. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Жаңа жылдың белгісі ретінде жұрт үйіне қоянның суреті мен оның бейнесіндегі сыйлықтарды қойып жатқанда Шымкент қаласының оқушылары үй қояндарын өсіруді қолға алды. Өйткені балалар үй жануарының бұл түрі сәттілікпен бірге толағай табыса келеді деп сенім артып отыр. Мектеп ауласында жүрген қоянның Алтай түрі, ұстаздардың өзі жасаған шағын қорада қояндарға ерекше жағдай жасалған, жан жағы ашық, ұдайы желдетіліп тұрады. Үш мезгіл жем азығы беріледі. Мектепте арнайы жас экологтар ұйымы бар, яғни сол жас экологтар ұйымы арнайы кесте бойынша осы қояндарға күтім жасайды. Қояндар жайлы көптеген мәліметтер зерттеледі, және де осы қояндарға қандай тағамдар қажет екенін, және олардың бойында қандай қасиеттер бар екенін толығымен зерттейміз. Алтай қоянның жылдам өсіп жетілетін тұқымы, көжектері небәрі 4 айдың ішінде 5 келіге дейін салмақ қосады, жылына 40-қа дейін көжек табады. Етін былай қойғанда оның үлпілдік жүнді терісінің өзіне сұраныс жоғары. Адамдар қояндарды ойлайды, әлсіз, қорқақ деп. Шын мәнісінде қояндар өте батыл, әрі өзінің жауына қарсы тұралатын жануарлар.
Мектеп қорасындағы қояндардың қатары жаңа жылдың бастапқы күндерінде алғашқы көшектермен толықпақ. Тұрқына қарамасам, қоян өте қомағай келеді. Жеміс, көкөніс, шөптен бастап, ағаш қауықтарына дейін кеміріп жейді. Тағы бір ерекшелігі қоянның еті жұмсақ, әрі адам ағзасына пайдалы. Әдетте қоянжылық қазақ халқының есінде қуаңшылық, ауыр жыл ретінде қалған. Бірақ тарихшылар ауа райының қолайсыз жағдайлары тек қоянға ғана тән емес. Қоянжылы уайым қайғы артта қалатын адамдар үшін тұрақты, тыныш жыл болмақ дейді. Қоянжылынан адамдар қорқпау керек, үрейленбеу керек, яғни қысқатты болады. Яғни көптеген жұттардың бәрі осы қоянжылы болды деген нәрседен адамдар арылу керек. Өйткені қоянжылы, Құдай қаласа, біз үшін берекелі, табысты жыл болмақ. Ал нумерологтардың айтуынша, қоянжылында туыстық, әріптестік қарым-қатынас күшейіп, мемлекеттердің арасындағы дипломатиялық байланыс арта түспек. Отбасын құрып, балалы болғандар саны артады. Өйткені жылдың символы қоян болса, саны 7, ал 7 саны қазақта киелі саналады. Ғани Қалмахан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент. Аты аңызға айналған футболшы Пеле жер қойнауына берілді. Жерлеу рәсімі Бразилияның Сантос қаласында өтті. Әлемдегі жалғыз ғана үш түркін чемпионның соңғы сапарға шығарып салуға ондаған мың адам жиналған. Марқұммен қоштасу рәсімі Сантос стадионында 2 күн бойы жалғасты. Еске салайық, ұзақ уақыт бойы ауыр дертпен күрескен Пеле 2022 жылы желтоқсанның 29-ында 82 жасында дүние салды. Соңғы жылдары ол қатерлі ісікпен күрескен еді. Ал футбол ойынның бүгінгі қаһарманы алтын доптың 5 мәрте иегері Криштиану Роналду Сауд Арабиясының Аль-Наср футбол командасына өтті. 37 жастағы ойыншы 2025 жылға дейін келісім шартқа қол қойылғанын Әр-Риядта өткен таныстыру рәсімінде жариялады. Айта кетсек, бұған дейін Роналду Португалияның Спортинг, Англияның Манчестер Юнайтед, Испанияның Реал және Италияның Ювентус клубтарында ойнаған. Сонымен қатар ол 2016 жылы Еуропа чемпионатын жеңді. 2018-2019 жылдары Ұлттар Лигасында табысқа жетті. Бұл менің мансабым аяқталған білдірмейді. Қазір футбол басқа, ол өзгеше дамып келеді. Сондықтан мен де өзгерістің болуын қаладым. Шынымды айтсам, адамдардың не айтатынына алаңдамаймын. Өз шешімімді қабылдадым. Осында келгеніме өте қуаныштымын. Әлі де футбол ойнауды жалғастыруға дайынмын. Ал біз осы тұстан аяқтаймыз. Ақпаратты сондай Телеграм арнамыздан оқи жүріңіздер. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Әрі қарай ауа райы болжамы.